Жолда талай рет тәртіпсіздік танытқан тентектерге енді тек май қызметкерлер ғана емес, сондай-ақ мына көлікте өзінің қатаң ескертуін жасай алады. Арнайы автокөлікті тізгіндеген Арсен Шакуов қаламыздың жауапсыз жүргізушілеріне жол ережесін қалтқысыз орындауға кеңес беруге әзірмін дегенді айтады. Проекта машины безопасности все-таки повлияло на то, что запущен. Жобаның басты мақсаты елімізде жол ережесін жиі бұзатын жүргізушілерге ескерту жасау. Соңғы 10 жыл ішінде елімізде жол көлік оқиғасынан қаза тапқандар саны жетерлік. Мұның барлығы жүргізушілердің ережені сақтамаудан болады. Ал біз оларға ескерту жасаймыз, тіпті мен өзімде кеңес беруге әзірмін. Жол ережесін сақтамай, заңды белгісінен басқандардың мәселесі көп жағдайда қараусыз қалып жатады. Ал жалпы жол қауымдастығы қызметкерлері атқаратын жұмыс көшедегі келеңсіздіктерді көлікке орнатылған 4 бейнекамераға түсіріп алып, ережені бұзған азаматтардың мәселесін ішкі істер департаменті және жол полиция басқармасына жібереді. Нарушителей, как бы, чтобы. Бұл түсірілген бейнені біз сондай ғаламторға жібереміз. Халық көрсін, көлікті дұрыс айдап дұрыс тұраққа қою, бұл әрбір жүргізушінің парызы. Бұқара ғаламтордан бұл бейнетаспаларды көргеннен кейін ойлануы керек. Біз осы мәселені ескеріп отырмыз. Жүргізушілерді көп жағдайда жол ережесі мүлдем қызықтырмай жатады. Мәселен, белгіленбеген жерден жолды кесіп өту, рөлде отырып ұялы телефонмен сөйлесу, не болмаса, кез келген жерде көліктің тұрақтауы кең етек жайып барады. Айтылған ахуалдың алдын алу үшін жасалған жоба әзірге тек Алматыда жүзеге асырылып жатыр. Планируем поставить вот поставили на нее мигалки желто-белого цвета. Алдағы уақытта көлікке сирена да қойылатын болады. Тек жол полиция басқармасы рұқсат берсе болғаны. Сондай-ақ көп жағдайда жүргізушілер көлікті жүргізіп келе жатып телефонмен сөйлеседі. Көлік тұрағын дұрыс таңдамайды. Оларға тоқтап келіп ескерту жасасаң мән бермейді. Ал бұл жерде сиренаның берер көмегі көп. Сафитикар жобасы 3 ай бойы жұмыс істейтін болады. Егер алдағы уақытта жол полициясы қолдау көрсететін болса, мұндай көліктер бүкіл Қазақстан бойынша қызмет атқара бастайды. Ануар Карбозов, Ялкунжан Ашымжанов, Анаят Абдуллаев, Алматы телеарнасы.